мұнай бағасының төмендеуі мен коронавирустың кесірінен келген дағдарыс қазақстан экономикасына қалай әсерін тигізіп жатыр жалпы дағдарыс ұзаққа созылама, тенгенің бағамы қандай болмақ және де қазақстан экономикасының қай салалары бірінші кезекте мемлекет тарапынан қолдауға ие болу керек бүгінгі сарапшы бағдарламасында көтеретін сұрақтарымыз осындай болмақ армысыздар сіздермен бірге экономист бауыржан Сқақ қазақстан үкіметі мұнайдың төмендеген уақытында яғни ұлттық экономика министрлігінің болжамдарына сәйкес жыл басынан бастап мұнайдың бағасы 67,5%-ға, бес пайызға ал металдардың орташа бағасы 15 бес төмендеген ал әлемдік биржалық индекстер орта есеппен жиырма бүтін төмендегенін көріп отырмыз жалпы биылғы жылдың өзінде қазақстан билігі мынау шикізат ресурстарына түсетін ұлттық қордың 10,6 миллиардын осы дағдарысқа мына карантиннің алдын алуға жұмсауға жоспарлап отыр бұл жалпы алдын ала жоспарланған суммадан 4,6 миллиард долларға көп ал жалпы ішкі жалпы өнімнің ә, мынау бюджет тапшылығына ара қатынасының өзі үш бүтін оннан бес пайызды құрайтынын көріп отырмыз міне осының бәрі айналып келген кездегі біздің мынау әлемдік коронавирустың ел экономикасына тигізіп жатқан үлкен зияндығын көрсетіп көрсеті отыр жалпы қазіргі уақытта қандай салалар мемлекеттің бірінші кезекте қолдауына ие болу керек деген сияқты сұраққа жауап беретін болсақ ол әрине бірінші кезекте ауыл шаруашылығы саласы болу керек өйткені қазақстан халқының қырық пайыздан астамы осы ауылдық жерлерде еңбек етеді ауылдық жерлерде тұрғандықтан біз бірінші кезекте осы ауылдық жерлердегі өзін өзі жұмыспен қамтыған немесе әлеуметтік жағынан экономикалық жағынан аз қамтылған осы халықтардың бірінші кезекте біз экономикалық жағдайын көтеруіміз керек сол жердегі жұмыс орындарының басын сақтап қалуға аса назар аударуымыз керек тағы да бір осы экономикадағы іргелі саланың бірі бұл тағы да мемлекет тарапына қолдауға ие болу керектігі ол біздің банк сектор, өйткені қазіргі уақытта мынау екі жылдан бастап халықтың тұтынушылық несиеге деген мынау банк секторындағы портфельдің үлесі яғни төрт триллион теңгеден асып отыр бұл деген сөзіміз яғни мемлекеттің осы індеттің алдын алуға жұмсап жатқан қаражаттардың сомасын бірде бір Бірақ та біз осы ә, мынау адамдар жұмысынан айырылғандықтан олардың тұтынушылық несиені төлеуге де мүмкіншіліктерінің төмендегені кезінде жұмыссыздық мәселесінің туындайтыны анық сол үшін мемлекет бірінші кезекте жұмыссыздық мәселесін қолға алу керек барлық экономикада жұмыс жасап тұрған кәсіпорындардың барлығында жұмыс істеу қабілеттігін сақтап қалуымыз керек өйткені адамдар жұмыс жасай алмаған жағдайда олардың банк алдындағы берешектері өсіп ал банктің алдындағы мәселені аяғында айналып келген кезде ұлттық қордағы қаражат арқылы мемлекеттің шешіп беру жағдайы жалпы біздің осы тарихымызда көп кездесетін дүние сол үшін де біз бірінші кезекте жұмыссыздық мәселесін шеше отырып екінші деңгейлі банктердің арасындағы мәселені де шешуге мүмкіндік аламыз сонымен қатар қазіргі уақыттағы мынау үлкен тағы да сұранысты қажет ететін салалардың бірі ол тұтынушылық халықтың тұтынушылық ә, сұранысын қанағаттандыратын тауарларды өндіретін кәсіпорындардың қызметтері өйткені біздің қазір ұлттық қордан бөлініп отырған әртүрлі әлеуметтік көмектердің барлығы да егерде оның қаражаттарын біз өзіміздің отанға қызмет ететін экономикалық салаға қарай бағыттамайтын болса ол тағы да жетпіс сексен пайызға тәуелді импорттық тауарларға жұмсалып кететін болса ол айналып келген кезде біздің экономикадағы қаражаттардың тиімсіз жұмыс алып келеді сонымен қатар қазіргі уақытта ұлттық валютамыздың да Ә, долларға шаққанда құнның төмендеп жатқандығы белгілі жалпы ұлттық валютаның төмендеуіне әсер ететін екі фактор болатын болса оның біріншісі ол біздің әлемдегі ә, мұнай бағасының төмендігі егерде біздің ұлттық валютамыздың құны ә, өсетіндей мүмкіндік болатын болса оған ең бірінші кезекте жағдай жасайтын ол мынау ә, мұнайдың баррельге шаққандағы құны 40-45 доллардан жоғары болған кезде біз ұлттық валютамызды Ә, қамтамасыз ете аламыз және екінші бір фактор біздің алтын валюталық резервтарымыздың дәрежесінің төмендемеуі егерде біз алтын ресурстарымызды валюталарымызды үлесін ә, төмендетіп алатын болсақ ол да мынау біздің ұлттық валютаның құнының төмендеуін алып келетін жағдай болып табылады міне осы екі фактор біздің экономикадағы ұлттық валютаның нығаюына әсер ететін факторлар ал енді келесі жолғы бағдарламамызда біз осы төтенше жағдай кезінде табысынан айырылған қазақстандықтарға мемлекет тарапынан қандай көмектер беріліп жатқандығы жалпы ең төменгі жалақы қырық екі мың бес жүз теңге жалпы адамдарға жете ме ол қандай критерийрға байланысты анықталды және де жалпы жұмыссыз қалған адамдарды біз қалай анықтап жатырмыз ол барлық адамдарға да жетіп жатыр ма міне осындай мәселелерді көтеретін боламыз онда келесі жолғы бағдарламамызда аман сау кездескенше сау саламатта болыңыздар